2024 жылы қаланың жол көлік инфрақұрылымын дамыту үшін бюджеттің барлық көздерінен 21,5 миллиард теңге қаралды. Қала көлеміндегі ұзындығы 46,1 шақырымды құрайтын жалпы құны 4,4 миллиард теңгеге орташа жол жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жалпы айтқанда 35 көшенің жолы жөнделіп, қайта жаңғыртылмақ. Осы ретте қала әкімі Серік Қожаниязов құрылыс нысандарын аралап көрді. Бірінші кезекте қала әкімі шаһардағы Қожа Ахмет Яссауи көшесінің құрылысымен танысты. Оған қоса Елеу Көшербаев, Жаппасбай Батыр көшелерін кеңейтіп, 4 жолақтыға ауыстыру жұмыстары жүргізілуде. Оған республикалық және облыстық бюджеттен 6,8 миллиард теңге қаржы қаралған. Оның 3 миллиард теңгесі 2,9 шақырым болатын осы Қожа Ахмет Яссауи көшесіне жұмсалды. Ал 434 миллион теңгеге ұзындығы 2 шақырымды құрайтын Елеу Көшербаев көшесі кеңейтілуде. 2,8 миллиард теңге 3,3 шақырым болатын Жаппасбай Батыр көшесіне жұмсалуда. 35 көшеге біз орташа жөндеу жұмысы жасап жатырмыз. Ол 4,4 миллиард теңгеге қазір ол қарқынды жұмыс жасап жатырмыз. Қазір біз келіп тұрған сонымен қоса 3 көшеге бізде реконструкция өтіп жатыр, кеңітіп жатыр. Bir көше қазір осының бойында тұрмыз. Яссауи көшесін бұрын 2 жолақты болады, соны 4 жолақты болып жатырмыз. Ол бұл көшенің жалпы суммасы 3 миллиард. Қазір енді қыран мекемесі осы мына Яссауи көшесін, Бөкейхан көшесінен Немұраттар көшесінен бірінші этап бастады. Қазір 2 этапқа көшіп жатыр. Тамыздың 20-ларына бітіп қалады. Көшербаев көшесі, ол да сол мамыр айының ортасында бітеді деп күтілуіміз. Елеу Көшербаев көшесі, яғни Әлейхан Бөкейхан көшесінен бастап, Сұлтан Бейбарыс көшесіне дейін қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілуде. Көшенің ұзындығы 2 шақырым, бұрын 7 метр болған көше қазір 14 метрге кеңейтілді. Құрылысы 1 наурыз басталған нысан 1 мамырда пайдалануға берілмек. Көшербаев көшесі, Әлейхан Бөкейхан көшесінен бастап, Сұлтан Бейбарыс көшесіне дейін 2 шақырымды құрайды. Бұл жолда қазіргі таңда 95% жұмыстың аяқталып тұр. Қазір жолдың разметкісін және жол белгілерін қойып жатырмыз. Бұл жұмысты салуға 10 самосвал тартылды, және арнайы техника тартылды, 10 арнайы техника және 20 жұмысшы тартылды. Қызылорда қарқынды құрылыс алаңына айналды десек артық емес. Нұрсұлтан Назарбаев даңғылынан Тәуелсіздік даңғылына дейін жол салуға республикалық бюджеттен 570 миллион теңге қаржы қаралып, құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Жаңадан салынған жаңа жолдың әзірге атауы Сыр Самалы көшесі. Тротуар салып, сондай жұмыстар жасалды. Сонымен қоса біз жаңадан бір көше салып жатырмыз. Сыр Самалы деп пока рабочий название. Тәуелсіздік даңғылынан 25 даңғыл набережный дейміз. Сол мына неге Назарбаев даңғылының екі ортасында. Ол жұмыстың қазір жартысы бітті. 2 шақырым, 2 километр, соң қазір 1 километр үстінде жұмыстар бітті. Тақылса осы мамыр айының аяғына дейін ол да бітеді. Облыстық бюджеттен 1,8 миллиард теңге қаржы бөлініп, жалпы ұзындығы 48 шақырым болатын қаланың 40 көшесіне жаяу жүргіншілер жолы да салынуда. Қаланың 54 көшесін жарықтандыру да жолға қойылған. 15 көшеге қиыршық тас төселіп, ауылдық елді мекендер көшелерін жөндеп, жаяу жүргіншілер жолын салу да жолға қойылған жоспар. Сонымен қоса, біздің қалада біраз жұмыстар жасалды. Ал енді тротуарға келетін болсақ, бізде қазір если ауылдарды қосқанда 2 миллиард шамасында бізде тротуарларға жасау 40 шат көшеде тротуарын жасап жатырмыз. Сонымен қоса, бізде енді абаттандыру көшелердің бойында абаттандыру жұмыстарын жасап жатырмыз. Осында үлкен көлемде жұмыстар жасалып жатыр. Солардың қазір бірсыпырасын бүгін көреміз, қазір көріп жатырмыз. Ары қарай сосын қаланың ішінде ауылдарды абаттандырып жатырмыз. Балдар ойнайтын алаңдарды абаттандыру жұмыстарын жасап жатырмыз. Айта кету керек, алдағы уақытта 9,8 шақырым болатын Қызылорда Құмкөл автомобиль жолын көлік жолайғырынан бастап, Құмкөл кіреберіс жолына дейін қайта жаңғырту, әуежай жолы мен Тәуелсіздік даңғылын 4 жолақтыға кеңейту және Мұстафа Шоқай көшесін қайта жаңғырту жұмыстарын жүргізу жоспарлануда дейді сала мамандары. Шапағат Торғай, Сабыржан Қаратаев, Сәуле Нұрпейісова, Қызылорда қоғамдық телеарнасы.